Жахандану өркениетіндегі қазақ әлемі. Осындай атаумен Стамбулда дүние жүзі қазақтарының кіші құрылтайы басталды. Үш күндік алқалы шара тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Осыған орай Түркия және Еуропа елдерінен арнайы шақыртылған қазақ диаспораларының өкілдері қатысады. Құрылтайдың негізгі шаралары ертең өтеді. Атап айтсақ, Стамбулда белгілі спортшы Мұстафа Өзтүрік атындағы саябақ ашылып, алыстағы ағайын фильмі көрсетіледі. Жылына бір рет өтетін құрылтайдың биылғы тақырыптары өзекті. Елімізде қандастарымызға жасалған мүмкіндіктер мен шетелдегі, оның ішінде Түркиядағы қазақ диаспорасының ахуалы бүгіні мен болашағы талқыланып, қатысушылар арнайы үндеу жарияламақ. Сонымен қатар алтын тамырлы атажұрт және жас қандастарымызға арналған білім көрмесі өтеді. Жиын Тәттімбет Қазанғапұлы атындағы академиялық қазақ халық аспаптар оркестрінің гала концертімен қорытындыланады. Құрылтай өзі жыл сайын өтіп отыратын мемлекеттік шара. Біз қазақ халқы бармасан келмесең жат боласыз дегендей, ағайындардың бір-бірінен арасы алшақ болмауын көздейтін және осы ымырада ауыз біршілікте сыртта жүрсе де тарихи отанымен тамыры байланысты екенін көрсетіп, осы гуманитарлық мәдени шаралар арқылы қарым қатынасымызды үзбейміз. Негізгі мақсаты да осы.